Оңтүстік Кореяда алғаш рет қаланы цифрландыру жобасы қолға алынды. Елдің оңтүстік батысында Digital Twin пилоттық жобасы жүзеге асырылып жатыр. Виртуалды технологиялардың көмегімен қаладағы әр нысанның нақты көшірмесі жасалды. Ол не үшін қажет? Елдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой жобасына үңілді. Кореядағы жер және геокинестік ақпарат корпорациясының штаб-пәтері осы. Оның қабырғасында Digital Twin жобасы дайындалды. Бұл осы үйім ғимаратының үш үлшемді моделі. Оның көмегімен әр қабатты бөлшектеуге болады. Жүйе ғимаратта қандай жабдықтар орнатылғанында көруге мүмкіндік береді. Біз де бұл ақпараттың нақты екеніне куә болдық. Шынында да ғимаратқа тек осы дезинфекциялық қақпалар арқылы кіруге болады. Олар киімді зарарсыздандырып, шаңнан тазартады. Тағы бір сканер дене қызуын өлшеп, бетперде болуын қадағалайды. Мұнда ғимаратқа 306 адамның кіргені көрсетілген. Оның үшеуінен дене қызуы жоғары болған, ал 9-ында бетперде жоқ. Бұл жиі өртті сөндіруге көмектеседі. Алдымен сенсор түтінді анықтап, төтенше жағдай қызметтерін ескертеді. Осылайша мамандар бірнеше секунд ішінде ғимараттың 3D көшірмесі арқылы құрылыста қандай материалдар қолданылғанын және әр қабатта қанша адам барын біле алады. Digital Twin табиғи апаттардан келетін зиянды азайтуға қабілетті. Жер сілкінісі болған жағдайда жүйе қаланың қай аймақтары қауіпсіз екенін анықтай алады. Кейін тұрғындарды сол жерге көшіру қажет болады. Су тасқынында да жасанды интеллектке иек артамыз. Ол судың қай жерге көп жиналатынын нақты айтады. 2018 жылдан бастап қаланың үштен бірі, яғни 200 шаршы шақырым аумақ цифрландырылған. Бұл жұмысты ағымдағы жылдың бірінші жартысына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Жоба 5000-ға жуық жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Digital Twin-ді құруға келгенде, жер GPO, жисаңе иннен. Цифрлық егіз технологияларды жүзеге асыру үшін үшті жер үсті және жер асты құрылыстарын салуға жет. Ол үшін көптеген компания тартылады. Біз өз күшімізбен емес, IT немесе кеңістік ақпарат ұсынатын ұйымдармен жұмыс істейміз. Сонымен цифрлық егіз технологиясын қолдану үшін модельдеу қосымшалар қажет. Біріншіден бұл қолжетімді және қауіпсіз қосымшалар болу керек. 2022 жылға дейін Digital Twin жобасына 6,5 миллион доллар инвестиция салынады. Чонджудың үш өлшемді моделі жасалғаннан кейін жүйені Кореяның басқа қалаларында енгізу жоспары бар. Владислав Цой, Ольга Лян, хабар 24, оңтүстік Корея.